PicsArt'та сөздің текстурасын өзгерту үшін алдымен PicsArt программасында өздеріңізге керек шаблонды ашып аласыздар. Менде мысалы бұл A4 форматтағы пакетке арналған наклейка, және мен осыған қазір сөз жазамын да текстурасын өзгертемін. Ол үшін астыңғы текст дегенді басамыз. Шаблонды ашып алған соң текстқа өзіңізге керек жазуды жазасыз. Жаңа жыл құтты болсын деп жазайын. Жазуымызды жазып алдық, размерін келтіріп аламыз. Енді осы жерден астыңғы жағын қарасаңыздар, шрифт деп тұрады, одан кейін цвет деп тұрады. Сол біз цвет деген жерін таңдаймыз астыңғы жағынан. Енді цвет дегеннің жоғарғы жағын қарасаңыздар, әртүрлі түстер тұрады да, түстердің астында цвет, градиент және текстура деп тұрады. Соның ішіндегі текстура дегенін таңдайсыздар. Өзіңізге мына жерге беріледі әртүрлі текстуралар, соның ішінен таңдап алуыңызға болады керек текстураны. Не болмаса мына жерде плюс батырмасын басып, жанында плюс батырмасын басып, мына жерден керек текстураны таңдасаңыз болады. Мен мысалы мынандай золотистый текстураны таңдайын деп тұрмын. Міне, бірақ біздің текстурамыз көрінбей тұр, сөзіміз фонның артында көрінбей тұр. Ол үшін алдымен шрифтті өзгертіп алуымыз керек. Шрифтті енді өзгертуді шрифт батырмасын басу арқылы өзгертесіздер, ол өте оңай. Міне, мысалы мынандай шрифтті таңдайық, тағы да сәл үлкейтейін. Енді сөзіміз анық көріну үшін мен обводкасын таңдаймын. Бұлай кетіп қалса, қайттан сөздің бетіне бассаңыздар, қайттан пайда болады. Обводканы басамын. Мысалы қара обводканы таңдаймын. Үстінде количество дегенді сәл үлкейтемін. Міне сол кезде бізде кішкене анығырақ болып көрінеді. Әрине мына суретке мына текстура жарасып тұрған жоқ, бірақ сіздерге текстураны өзгертуді көрсету үшін осылай таңдадым. Егер сіздерге бұндай текстура ұнамаса, қайтадан цвет дегенге барып, ішінен текстураны таңдап, басқа бір текстураны таңдасаңыздар болады. Мысалы мынандай қызыл түсті текстураны таңдасаңыздар болады. Кез келген түсті таңдауға болады. Одан кейін обводка дегендерді сәл азайтып, сәл көбейтіп жөндесеңіздер, сөздеріңіз анық болып, әдемі суретке үйлесетіндей болып тұрады.